Майқұдықта кәсіпқой бокстан әлем чемпионы Геннадий Головкин атындағы дене шынықтыру-сауықтыру кешені ашылды. 2014 жылы құрылысы басталған спорт орталығына жергілікті бюджеттен 874 миллион теңге бөлінген. Аталмыш жоба спорт нысандарын дамыту бағдарламасы аясында жүзеге асып отыр. Кешеннің ашылу салтанатына облыс әкімі Ерлан Қошанов пен данықты былғары қолғап шебері Геннадий Головкиннің өзі қатысты. Әлемге аты танылған майқұдықтың ең беделді азаматын қарсы алуға жергілікті тұрғындардың бірі қалмай жиналды десек артық болмас. Тәртіп сақшыларының сөзіне сенсек, спорт кешенінің ашылуына данықты боксшыны көзбен көріп, суретке түсіп қалуды арман еткен 10 мыңға жуық адам келді. Халықтың жерлестеріне деген ықыласы ерекше болды. Көпшіліктің тілегін Геннадий Геннадийұлына облыс әкімі жеткізді. Еліміздің абыройын асқақтатып жүрген спортшының анасына денсаулық тілеген Ерлан Қошанов алдағы ең маңызды жекпе-жекте барша қазақстандық Triple G үшін жанкүйер болады деді. 42-тің 16-сы күні барша әлем күткен үлкен жекпе-жек болады. Саған сәттілік пен жеңіс тілейміз. Қарағандылықтар ғана емес, елбасымыз бастаған барлық қазақстандықтар бұл күні саған жанкүйер болады. Өз кезегінде әлем чемпионы майқұдық тұрғындарының атынан аймақ басшылығы мен ел президентіне спортшыларға жасалынып жатқан қамқорлық үшін алғыс айтты. Всех организаторов, всех майқұдықских людей, парней хотелось бы поблагодарить акимату области за такой подарок нам всем, я считаю. У нас теперь есть дом спорта, куда мы можем приходить, развиваться, добиваться своих поставленных целей. И быть просто здоровыми. Спасибо большое. Дене шынықтыру-сауықтыру кешені үш қабаттан тұрады. Мұнда 100 орындық әмбебап спорт залы, ауыр атлетика залы және 4 жолақты бассейн де бар. Ғимарат құрылысы барысында барлық қажеттіліктер ескеріліп, заманауи спорт құралдарымен жабдықталған. Спорт орталығына Абай қаласының тумасы, бокстан 3 дүркін КСРО және Европа чемпионы Серік Нұрқазов басшылық ететін болады. Пока строится, столько людей уже вот. Спорт кешенінің құрылысы жүргізіліп жатқанда жергілікті тұрғындар балаларын әкеліп спорт үйлеріне жазылуға өтініш білдіріп жатты. Себебі болашақ ұрпақтың дені сау болып өсуі және бос уақыттарында пайдалы іспен айналысқандары өте маңызды. Геннадий Головкин бокс залында біраз бөгелді. Құрылыс кезінде аталмыш залды жабдықтау бойынша ол бірнеше кеңес беріп, өз ұсыныстарын айтқан еді. Енді міне, су жаңа кешенде кішкентай ізбасарлары құшақ жая қарсы алуда. Сендердің араларынан болашақ әлем, олимпиада чемпиондары шығады деп, балалардың армандарына қанат бітірген Геннадий бірін қалдырмай қолтаңба таратып қуантты. Әлем чемпионымен кездесу бақыты суретші Лаура Байшоқановаға да бұйырды. Боксшының жанкүйері әлем чемпионының суретін арқалап Алматыдан арнайы келгендігін айтады. Мына суретті Геннадий Головкинге өз қолымен табыстауды бір жарым жыл бойы армандап жүредім. Кәсіпқой суретші емеспін. Чемпионның суретін салуға 2 апта уақытымды жұмсадым. Дене шынықтыру-сауықтыру кешені Головкиннің атына берілгенімен халықтың игілігіне жұмыс істемек. Мұнда балалар үшін спорттық үйірмелер тегін жұмыс істейтін болады. Ал кешкілік ересектердің де шынығуына жағдай жасалады. Алмас Мұзабеков, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.